Жасыл қаржыландыру жаңа экологиялық кодекстің басым бағыттарының бірі ел билігі қоршаған ортаны ластану деңгейін төмендетуге және жалпы елдегі экологиялық жағдайды жақсартуға көмектесетін жобаларды дамытуға ниетті. Астана халықаралық қаржы орталығында табиғаттың пайдасы үшін жұмыс істейтін жобаларды жүзеге асыратындарды қандай жаңалықтар күтетін туралы айт. Ондағы мамандар өз ұсыныстарын жаңа заңға ұсынды. Мысалы, қазір онда жасыл қаржыландыру, жасыл облигациялар, жасыл несиелер сынды ұғымдар пайда болды. Бұдан басқа енді бизнестің жол картасы 2025 мемлекеттік бағдарламасы арқылы жасыл облигацияларға арналған купондық мөлшерлемені және жасыл несиелерге арналған проценттік мөлшерлемені субсидиялау тетігі жұмыс істей бастайды. Кәсіпкерлер 50%-ке дейін несиелер мен облигациялар бойынша мөлшерлемелерді субсидиялайды, деді Астана халықаралық қаржы орталығының маманы Айгүл Құсалиева. Ол мемлекет биылдан бастап жасыл жобаларға айрықша қолдау көрсететінін атап өтті. На данный момент администрация МФЦА совместно с госорганами проводится работа. Қазіргі уақытта Астана халықаралық қаржы орталығының әкімшілігі мемлекеттік органдармен бірлесіп, заңға тәуелді актілерді әзірлеу бойынша жұмыс жүргізуде. Олар бизнестің жол картасы 2025 жобасы бойынша ережелерді және субсидиялауды қамтиды. Бағдарламаның өзі бизнестің жол картасы 2025 жобасы шеңберінде іске асыруды көздейді. Тиісінше алдағы 5 жылда бірінші кезекте дамудың жалпы портфелінің шамамен 5% жасыл болады. Яғни 5% жасыл жобаларға бағытталатын болады. Аталған үлес алдағы уақытта өсіп 7-9%-ке дейін жетеді деген үміттеміз. Механизм барынша тиімді жұмыс істеу үшін Астана халықаралық қаржы орталығының жасыл қаржы орталығында жасыл жобалардың жіктеуші таксономияны әзірледі. Қарапайым сөзбен айтқанда, бұл экологиялық таза жобалардың дәрежесін түсінуге қойылатын талаптардың тізімі. Барлық критерийларға сай келетін бизнес идеяларды іске асыруға субсидиялар алады. Осы ретте жоба іске асу үшін несиелерді екінші деңгейлі банктер беретінін атап өткен жөн. Жаңа жобалар шілденің бірінен бастап жұмыс істейді.